Елде өткен жылы 3800-дей азаматтың 300-ге жуығы сау ағзаға қол жетпестен қайтыс болған. Сорақысы сол донор тапшылығының азабын тартып отырғандардың 100-ге жуығы 18 жасқа дейінгі бала. Қазақстанда ағза ауыстырудың қажет ететіндердің арасында бірінші орында бүйрегі сыр бергендер тұр. Екінші кезекте жүрек, одан соң бауыр мен ұйқы безін алмастырғысы келетіндер бар. Мамандар бір мәйіттік донор кемі 4 немесе тіпті 7 адамның өмірін алып қалар еді дейді. Бірақ біздегі діни таным түсінік салдарынан көбісі онан ат тонын ала қашады. Осыдан кейін аурумен бетпе-бет келгендерге тек жақындары қол ұшын созып, ағзасын бөліп бермесе, келмеске кеткендердің сау ағзасын пайдаланып қалуға ешкім асықпайды деп налиды мамандар. Жалпы елде денсаулық сақтау министрлігінің бұйрығымен 40 донорлық аурухана бекітілген. Соңғы 10 жылда трансплантациялау бюросын тек 175 адамға келісім беріп, өтініш қалдырған. Ағарту жұмысын жүргізіп жатырмыз халық арасында, дәрігерлерді оқытып жатырмыз. Мәйіттік донор енді дамуы өте төмен деңгейде. Қазір барлық жасалған трансплантацияның санында 15% ғана мәйіттік донордан жасалған. Бізде бір қана қиындық ол донорлық дефицит дейміз, донорлық органдардың. Ол мына адамдар келісім бермейді, сондықтан мысалы мәйіттік донорлық органдар өте аз. Сондықтан бізде мына күту парағындағы адамдар азаймайды, керісінше көбейіп жатыр.